Арман, ернімізді жымитамыз, жымиямыз, созамыз. Енді тағы да. Өте жақсы, біздің араларымыз ұшып келе жатыр. Олай болса, тыныс алу жаттығуын жасайық. Ала ғой. Араларымызды көтереміз. Енді мұрнымызбен дем аламыз. Ой, қала араларын алысқа ұшып жатыр. Тағы да. Өте жақсы, тамаша, қоя ғой. Өте жақсы. Келесі біздің жасайтынымыз, қарай, екеуміз мына араларға әдемі ұяшық жасайық. Ол үшін міне біздің алып, қара, мына жерде суреттерді сары, сары жағымен жұмыс жасаймыз. Түсінікті ме? Ал бірінші тұрған тапсырманы орындайық. Ала ғой, сарыларды жоғарғы сол жақтан қатарлаймыз. Дұрыс. Тездетеміз. Дұрыс. Тамаша. Енді астына қатарлаймыз. Дұрыс. Тамаша. Қабырғаларын бәрін жақсы бір-біріне сәйкестендіріп қоямыз. Өте жақсы. Тамаша. Міне біз араларға әдемі үй жасадық. Өте жақсы. Олай болса, келесі тапсырмамызға көшейік. Енді біздің араларымыз ұшып келе жатыр бізге қарай. Кәне, қысқышты ала ғой. Қысқышты ала ғой. Кәне, енді араларымызды серуенге шығарамыз. Міне, дұрыс. Араларымызды серуенге шығарамыз. Тамаша. Өте жақсы. Ерніміз созамыз. Дұрыс, өте жақсы. Енді ұяшығына араларды қондыра ғой. Ернімізді созамыз. Ернімізді созамыз. Тамаша. Ернімізді созамыз. Дұрыс. Өте жақсы. Тамаша. Міне араларымызды да өз ұяшығына қондырдық. Өте жақсы.